Сонымен қазір Қайраттың бір ойыншысы кем құрметті көрермен және орта тұстан қалай шабуылдайтынын көреміз. Ал қазір қандай қателік жіберді Данил Устименко және гол. 2-1 Данил Устименко. Құрметті көрермен, Шота Григорашвилидің қонақтарды алға шығаруына өзі жағдай жасады десек болды. Ойынның 26-шы минутында Шота гол соғып отыр және биылғы маусымда 3-ші гол. Енді шет Драченкомен теңесті. Қараңыздар, Устименко қақпасынан алға кетуге жеткілікті болды. Ал шабуылды қазір бастап берген 20-шы нөмірлі Гунченко екенін көріп отырмыз. Және ол Григорашвилидің аяғына тамаша пас салып берді. Бұл жерде Миканович те орталық қорғаушы.